Ұлттығыланың Шымкенттегі 65-06 әскери бөлімінде келген депутаттарға жаңа қару-жарақ түрлері көрсетілді. Жауынгерлердің арнайы киім үлгілері таныстырылды. Әскери бөлім базасындағы автокөліктер де сенаторлар назарынан тыс қалған жоқ. Астаналық меймандар, сондай-ақ жас бүркіт әскери патриоттық клуб мүшелерінің жауынгерлік әдіс-тәсілдерін тамашалады. Бүгінге дейін клубта 100-ге жуық жеткіншек тәрбиеленген. Әскери өнерге баулып, болашақ арнай жасақ жауынгерлерін жол ашатын клубқа қазір 40 бала мүше. Олардың арасында бүлдіршіндер де бар. Оңтүстік жауынгерлерінің жағдайымен танысқан депутаттардың негізгі мақсаты еліміздің әскери саласындағы проблемалардың көзін ашу. Ондағы түйткілдер тереңінен түсініп, соны шешуге ықпал ету. Қазіргі көтеріп атқан мәселелер негізінен ол мына әлеуметтік тұрмыстық жағдайға байланысты. Осы әскерилердің олардың мысалға айтайық жаңағы мына үйіне болмаса оның алатын жалақысына болмаса басқа да бір әлеуметтік жаңағыдай бір қосымша төлемдеріне байланысты. Мына осының бәрін біз енді әрине ол мемлекеттің бүгінгі жағдайына қарай тиісті органдарға үкімет алдында қажет болса оны біз көтереміз деген ойдамыз. Әскери бөлімде 1995 жылы тәжік ауған шекарасында қақтығыста қаза тапқан қазақстандық жауынгерлерге арналған ескерткіш бар. Депутаттар осы жау жүрек 17 сарбаздың ескерткішіне тағзым жасап гүл шоқтарын қойды. Сенаторлардың келесі сапары Сабыр Рахымов атындағы Шымкент республикалық Жас Ұлан мектебінде жалғасты. Халық қалаулылары мұнда ағылшын тілі сыныбының жұмысын көрді. Ағылшын тілін үйрету кабинеті сенатор Дариға Назарбаеваның тікелей қолдауымен ашылған. Біз ұландардың атынан сабақты тек қана жақсы туға және болашақта отан қорғаушы болуға шын көңілден уәде береміз. Бізге көрсеткен қамқорлықтарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Депутаттар мектептегі химия кабинетінде болып, ондағы түрлі химиялық реакциялардың орындалуын бақылады. Оқушылардың өздері жасаған түрлі құрылғыларды іс жүзінде сынады. Нөмірі бірінші қазарманында аралады. Мектеп ғимараты сонау 1953 жылы пайдалануға берілген. Ескерген ғимараттан көшу үшін биыл Жас Ұлан мектебінің жаңа оқу кешенінің құрылысы басталады. Бұл үшін Шымкент сити аумағынан 7 гектар жерде бөлінген. Жәнібек Нұрыш, Бауыржан Жүсіпов, Марат Дәулетов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.